Баршаңызға сәлем. Бүгін фанта қосылған пирог әзірлейтін боламыз. Жұмыртқамыздың үстіне қантымызды салып, миксерлейтін боламыз. Миксерді жай жылдамдықтан жоғары жылдамдыққа дейін көтеріп миксерлейтін боламыз. Үстіне 180 грамм фантамызды құйып, тағы бір миксерлеп аламыз. Одан кейін 120 грамм сұйық майымызды құйып, миксерлейтін боламыз. Барлық керек заттарды төменде описание бөліміне қалдырып кететін боламын. Одан кейін біркелкі масса болғанша араластырып аламыз. Үстіне електен өткізген ұнымызды, разрыхителімізді салып, жақсылап біркелкі масса болғанша араластырып алатын боламыз. Достар, мен каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетсеңіздер. Біркелкі болған массамызды формамызға құятын боламыз. Менің формамның диаметрі 22 см. Қызып тұрған пеште 170 градуста 35-40 минут пісіріп алатын боламыз. Сіздер өздеріңіздің пештеріңіздің ыңғайына қарайсыздар. Піскенін шпажканың көмегімен тексерсеңіздер болады. Жасап көріңіздер, өте дәмді, үлпілдек болып шығады. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Видеоның соңына дейін көргеніңізге рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдыра кетсеңіз, сіздермен болған мен Айдана.